Кеш жарық тәлім ТВ арнасының көрермендері эфирде маңызды мәселе. Біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз өте өзекті. Әдепсіз тойлар неге көбейді деп аталады. Бүгінгі студиямыздың қонақтарымен сіздер таныстырып өтейін. Біздің ақын ағамыз Серік Қалиев және де Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Жарылқасын Дәулет ағамыз. Қош келдіңіздер. Ендіше бастайық, әдепсіз тойлар неге көбейді? Расымен қазір өте өзекті ғой. Той деген қазақтың қазынасы деп жатады. Дегенмен қазақтың қазынасындағы той қандай болу керек? Жалпы неге қазіргі тойлар әдепсіздікке жол беріп жатыр деген мәселе ғой енді қозғайтынымыз. Жалпы мынау ғалымдарымыздың зерттеуі бойынша кейбір адамдарда той тойлау деген синдром бар екен. Осындай синдром. Яғни адам туғаннан бастап анау өмірінің соңына дейін әрбір күнін, әр қадамын мереке, әрбір күнін той қылып өткізеді екен да. Жаңағы бала туылса, дүниеге келсе той жасайды, жа бір жасқа толса той жасайды, одан кейін бесік той бар, тұсау көсерісінде той деген сияқты, мектепке барғаны бар, тілашары бар деген сияқты. Осының барлығы өмірінің соңына дейін той болып өтеді екен. Жалпы осыны тоқталайықшы. Бұл қаншалықты дұрыс осындай тойдың көптігі? Жалпы бізге енді ең бірінші әдепті той, әдепсіз тойға байланысты әңгімемізді бастайық. Тойдың көп болғаны жақсы әрине. Бірақ осы әдеп мәселесіне келейік. Жалпы біздің қазіргі тойларымыз қазақтың салт-дәстүріне негізделген тойлар емес. Біздің қазіргі тойларымыздың сценарийі мына Комсомол тойынан басталған. Комсомол тойы негізінде Совет одағы кезінде Комсомол тойы деген шықты. Оны біз жас кезімізде алғашқы тойлар тойлана бастады. Комсомол тойы кейде клубқа барып тойланды. Содан кейін кейде бір асханаларға тойланды кейде. Содан кейін жайлап дамып палаталарға тойлана бастады. Бұл жалпы дәстүр дегеніміз кейде мына діннен негіз алмаса, біз салт-дәстүр деп Абайдың өзі қабылдамаған. Хәкім Абайдың өзі қабылдамаған. Ал енді бұл кезген нәрсе, өйткені кезген ұлтқа дәстүр болып еніп қалады. Содан кейін өзінің ұлттық дәстүрі секілді қабылдайды. Содан кейін ол жабысып қалмайды. Жақсы дәстүр болса да, жаман дәстүр болса да. Ал енді біздің осы тойдағы дәстүріміз кешегі Комсомол тойы еді. Негізінде той қалай бізге көп, неге бізге біз тойшыл халықпыз деген сұрау бар енді. Өзіңіз сізде сұрап отырсыз. Біздің осы жастарымыз да осыны көп сұрайды. Бұл о баста Төле би бастаған осы тойды. Төле би бабамыз бастаған тойды. Ең бірінші. Қалай бастады дегенге келетін болсақ, біз Жоңғар соғысында, Жоңғар Қазақ соғысы болды, 150-200 жылдай соғыс болды. Сонда Ақтабан шұбырында алға көл ұстылама деп біз неге зар елмайды, неге зарлап жылап айттық, өйткені қалмақтар, жоңғарлар бізді ығыстырып, қыздарымызды күң қылды, ұлдарымызды құл қылды, әйелдерімізді тартып әкетті, еркектер біздің басын кесті. Сонымен бізді тықсырып, біздің жайлауымызға олар малын жайды. Біз әбден жеңілген кезеңде Төле би, осылар осы кезеңдерде Төле би сахнаға шығып, әбден піскен кезеңі болады. Сол кезде Төле би бабамыз, бұл дерек, рас дерек болды. Төле би бабамыз кәдімгі елдің үлкен-үлкен мықты азаматтарын, бейлерін жинап алып, жасырын әңгіме өткізген. Елді той жасаңдар, асты көп бөріңдер, тойды өте көп бөріңдер деген. Неге деген кезде дайындаңдар жауын көрілерді. Олар әскерге дайындаламайтын жағдай деді біздің қазақ өзде. Өйткені біздің қазақтың жайлауында қалмақтың байлары отырады. Біз әскер шығарып, әскери ойын өткізе алмайтын едік. Сол кезде той аста, олар қалай өткізілді той аста? Олар тойды асты көп беріңдер деді. Ондағы тағы да сценарийін өз жасап бір Төле бидің жасап берген екен. Бұл енді ол адамдар ғой енді. Сонда найзаласу, күрес, көкпар тарту, жамбы ату, бүкіл соғыс өнерінің барлығын тойға енгізіп, жарыс қып осылай. Көптеген біраз жылдар сол кезде қалмақтардың деректері бар. Қалмақтар қазақтарға көлген осы сорлылар біздің қолымыз болады. Табанымыз астында тойшыл сорлылар екен деп жүрген. Осылай дайындады дағын елді бірақ күнді көтерді. Ақырында Жоңғар деген мемлекетті жер бетінен жоқ қылып жіберді. Сонда біз той, ас осында екі нәрсеменен
biz bugün Kazak'ta dayındadık. Biz osu üyümenden bırak bizim toy dastörümüz jalgastı. Arı jalgasıp kele berdi, kete berdi. Bırak bizim toy dastörümüzde şında jan batu bar edi, kök bar bar edi. Kazir kök bar berip jürgendir bizim genimizde bar bol. Burunda bolgan zattar. Kök bar bar edi, sodan keyin arkan tartısı bar edi, küres bar edi. Kaydım bu, jigittin askeri önörü jigitlerdin. O, bodan keyin ende kosıldı bar edi. Al biz kazir osu Komsomol toyundan bastap, biz osu dastörümüzden ayrılıp kaldık. Komsomol toyu keldi, bizden bükül bir jaksı nersege tartatın toylarımız joğala bastadı. Ben de tuğra osunu, serptlerin toylarını bilem, serp ben dosum, toylarına baran bu toy baskarat, yelder şahrat, osu parasat ben ötküzü senan, o serpler şahrat, kuanış degenin bar şahrat, sol gözde arkan darısı ötküzü, toylarda şahın ötküzü. Ya sonda bir jaksı nersiler ötküzü jatat. Al ötkende bir bizim bağırımız, tabiqat degen bağırımız ekimiz vardı toyuna. Olar kadın bide, kök bar, kız guğudu ötküzdü. Sonra da, sonun kıyın jam balı ötküzdü. Ultuk sportlarda. Ultuk sportlarda jaylap-jaylap ötküzdü. Negizinde biz osıqan keluğumuz gerek. A bizdin toylarımız, biz endi mınanday, kazırgı mınanday bir joydası toydu kalay ötküzü batırmız. Onun ötküzetin ülken sebep biz özümüzdün балларымызды тәрбиелеген біздің балаларымыз той өткізіп отыр қазір. Біз дұрыстап тәрбие бере алмаған, ұлттық дәстүрімізді сіңіре алмаған балаларымыз той өткізіп отыр. Олардың немерелеріміздің сұранысы анық әнші нәкептер, одан басқа оның миында іштеме жоқ. Ол Алпамыс батырды оқымаған, ол сіздің Қобыланды батырыңызды білмейтін балалар, оларға Қайрат Нұртас болмаса тағы да кімдер бар? Осы сияқтыларды әкептер дейді болды. Жұрттан қалмайық дейді. Жұрттан қалмайық дейді деген. Олар ән айтқаннан басқа не біледі? Олардың интервьюлерінің барлығында да жай әшейін киім пейімі бір ішкен жегеннен басқа олар да ештеңе айта алмайды. Содан кейін біздің тойымыз негізінде басқа ұлтты енді білмейміз, бірақ қазақтың тойы идеология болған негізінде. Қазақтың тойы идеология болған. Қазақтың тойы мемлекет қорғау болды ғой негізінде. Асы тойы мемлекетті тығырықтан алып шығу. Осы Төле би соған бола тапсырма берді. Мінекей содан бері жалғасып келе жатқан біздің тойымыз идеология еді. Ұлттық тәрбиемізді сіңіру, жігіттік, намыс, садақ ату осылардың бәрін жасап едік. Енді біз соны ұмыттық. Комсомол тойы ол осы санамызды шырмаудың мақсатында Комсомол тойында не істеді? Тост. Ол тост не үшін керек болды? Өйткені біз съезде КПС-ін съездерінде КПС-ін адамдар сөйлейтін еді. Олар мықты деп соны есептеді. Ең мына ұлттың кезген халықтың ең биік дәрежесі сөйлеу болды. Содан кейін тост деген нәрсе келді. Европада да бар ол. Сөз сөйлеу, тілек айту. Сөз сөйлеу, тілек айту. Ал соны сөз сөйлеуді біз сіңіріп алдық өзіміз дәстүріміз сияқты. Арақ ішуді сіңіріп алдық дағыны. Ана жақта ұлттық құндылықтың бәрі жайына қалды. Арақ ішеміз дағыны дұрыстап сөйлей алмаймыз. Содан кейін сөйлей алмайтын адамдар не істейді? Билегеннен басқа. Мінекей біз төбелес шығарамыз. Біз ұлтымыздың асыл қасиетінен айырылып қалды. Ақырында тойдан жеркенетін дәрежеге алып келдік біз. Елімізді тәрбиелейтін той еді, біз елімізді құртатын, елімізді азғыратын тойларға алып келдік. Бәрекелді. Жақсы, енді қазір жалғастырамыз. Бүгінде енді Серік ағамыз, құрметті көрермендер, 50-ді еңсеріп, міне 60 жастың ауылына дүрбі салып отқан шағы ғой, енді 60-қа келіп жатсыз биыл. Жеке мерекеңізбен құттықтаймыз. Енді Серік ағам қуанышты бір хабар айтайын. Серік ағам да бұйырса алдағы уақытта тойын бергелі жатыр. Енді бұл не той десеңіздер, жаңағы шығармашылық кеші ғой енді. Аға бір, осы бір тойыңызда жаңағы арқан тартыс, көк бар дегендей болмайтын шығар. Дегенмен салиқалы әңгімелер айтылып, бір әуезді жақсы бір ой салатын өлеңдер оқылып деген сияқты. Әрине, әрине. Осы бір жаңағы тойыңыздан бастаңызшы аға. Тойдан ба? Өзім тойдан шаршаған адаммын ғой. Өзі қазақта той дегенде сылтау көп дейді. Не болса соған той жасайды ғой, жаңағы өзің айтып тұрғандай. Әйтеуір біреулер 20-ға кеседі, 30-ға кеседі, 40-ға кеседі, той жасап ататыны бар. Сонан кейін осы қалаға көшіп келгеніме 30 жыл болды деп той жасайтын адамдар бар. Неше түрлі енді еріккендер жасай береді ғой. Өзім жалпы осы мерейтойларға да өзім іштей қарсы болатын. Керек не деп? Өзім мысалы бір 60-қа келдім деп бір той жасағым келген жоқ ешқандай. Бірақ есеп бергім келді. Осы енді 60 деген адам бір салиқалыққа келетін кезі ғой. Сондықтан
Осы апш жасқа келгенде не бітірдің? Анау Мұқағалидың өлеңі бар ғой. 80 жасап 8 сөз қалдырмаған әлдегімнің тағдыры бұйырмасын дейтінші. Со бір апшқа келген кезде осы өзіме бір есеп берейін дедім және мынау үш өлең соңғы 20 жылда жазған өлеңдерімді 3 том қып шығардым. Сосын мынау мақал мәтел мағыналары дегенді 2 том қып шығарып жатырмын. Біреуі шығып қойды, енді екіншісі жақында шығады мысалы. Осы бір есеп берейін дедім. Сонан кейін сол кеште әрине жаңағыдай арқан тартып ештеңе жоқ қой енді, бірақ ол кеште өлеңдер оқылады деген сияқты, бір өзіме өлеңіме жазылған әндер айтылады деген сияқты, осындай бір жақсы әңгімелер айтылады деп ойладым. Бірақ өзі қалыптасып қойған бір нәрсе бар, содан кейін артынан жаңағы не ғой, банкет беретін деген нәрсе бар ғой енді. Сол барып банкет жасайтын жерді көрсек 12 адамнан артық сыймайды екен. Қой, мына болмайды деп, мына сәл кішкене үлкенірек қылайық дегенмен, үлкенірек қылайын десең сол өзі қалай тойға айналып кеткенін байқамайтын жағдай екен да. Шындашы жасайын демейсің, бірақ бәрі келген адамдар артынан бір шай ішіп кету деген нәрсе бар. Сонымен бірақ ол жерде жаңағыдай той дүрлейтін ештеңе жоқ. Сізге бір шай ішіп қана әңгімесін айтып қана қайтады ол. Ондай бірінші ел алдында жаңағы есеп беріп, одан кейін ар жағына барып есеп береді. Осы нәрсе ғой енді. Сол сияқты. Сондықтан ол жерде мынау той дейтіндей, осы 60 жылдығымды өткізетіндей дейтін нәрсе емес ол. Кішкене сол есеп беріп артынан шай деген сияқты ғана нәрсе. Енді жаңа шығармашылық кеш дедіңіз ғой, жалпы қашан өтейін деп жатыр көрермендерімізге? Осы бір ақ қалып отыр өзі. Бүгін 12-сі ма? Бүгін 12-сі. 14-ті күні сағат 3-те. Жалпы бұл нәрсе осы ақындардың пікірінен шықты. Мына сырма өсқан інілеріміз бар ғой, солар идея беріп, солар ұйымдастырды. Сөйтіп Алматы қалалық әкімшілігі жасап береміз деп, сөйтіп Алматы қалалық мәдениет басқармасында бауырларымыз бар, Алла разы болсын, солар осы тойды бізге беріңіз, біз өзіміз атқарайық деді. Жарайды. Сонымен жаңағы Алатау деген дәстүрлі өнер театрын тегін, ешқандай несіз тегін беріп жатыр. Сосын енді олар өздері, енді әрине олардан шығын шықпайды емес, шығады ғой кәдімгідей, қаншама энергия кетеді деген сияқты, қаншама адамдар қызмет етеді. Сондықтан олар өздерінің жаңағы сол шығындарын орнын толтыру үшін билетті өз мойындарына алып, енді өздері сатып, өздері сол шығындарын жауып қызметін жасайды. Біз тек қана былайша қонақ болып қана келеміз, былайша өзімнің жақындарымды шақырып деген сияқты. Солай. Жалпы енді бұл тойға менің ойым, енді жалпы әркімнің өз ойы болады ғой. Әкімшіліктің де қызығып отырған бір себебі бар деп ойлаймын. Өйткені осы уақытқа дейінгі серік досымның халыққа айтып отырған, халыққа жеткізген өлеңдерінен де бөлек тәлім тәрбиелік өсиет сөздері, интервьюлері, жасаған тірліктерінің барлығы жетерлік. Соның бірін таспаға басып алып қалғысы келген болар әкімшілік. Оған да біз осы кейде, біз әкімшілікке кейде баспасөзде жаңағы бір жаңағы сайттарда аузымызға келген айтып атамыз. Ал енді әкімшіліктің парасатты тірліктері өте көп. Соның бірі мінекей сондай бір парасат иесіне жасаған құрметі тегін жасап, өздері өткізіп берейін деп, осындағы жақсы нәрселерді алып қалайын деп жасаған ниеті, ол деген ол мемлекеттің бір көзқарасы деп түсіне аламыз. Өткен жол сол өзімнің туып өскен енді ауылым, ауданым ғой енді, Жамбыл ауданы. Сонда ол жақтың да әкімі шақырып, жаңағы құрметтеп ауданнан шыққан кісілер деп жаңағы, мен айттым, менің қандай еңбегіңізді? Сен жоқ, еңбегіңіз сіңді, сізді мына рухани құндылықтарды насихаттауда көп жұмыс жасап жатырсыз деген мен таңғалып қалдым. Сонан кейін солар өздері тағы осы кітап шығаруға көмектесеміз деп отыр, құдай қаласа. Ондай жақсылықтың жақсылығын айтып нұр тасын дейді. Көмектесіп жатқан адамдар құдайға шүкір бар ғой. Бәрекелді, иә. Еңбегіңіз алда уақытта еселене берсін, сәттілік тілейміз. Бұйырса мынау кешіңіз аман есен өткеріп алуыңызға тілектеспіз. Құрметті көрермендер, сіздерге тағы да бір естеріңізге сала кетейік. Шағын хабарландыру, қуанышты жаңалық дейміз. Серік Қалиев ақын ағамыздың бұйырса осы аптада 14-ті күні сағат 3-те Алатау дәстүрлі өнер театрында шығармашылық кеші өтеді. Келіңіздер, жақсы бір ғибратқа толы керемет кештің куәсі болыңыздар дегіміз келеді.
Енді мынау қазақта мынандай бір керемет сөз бар. Енді керемет дейміз, жалпы айтылып жүрген, құлақта жүрген сөз ғой. Қазақ бар жиғанын тойға шашқан халық дейді. Осы сөзге келісесіз бе? Негізі бар жиғанын шаша бергенде жақсы емес қой, енді сырап кетіп атады арасында. Өте қымбат, қымбат. Анау әнші тамадалар тіпті шетелден алдырып жатқан кезде кейде ішің ашиды, керегін ет деп ше. Өзі бірақ қызық болғанда мен осыдан бірнеше жыл бұрын Қарақалпақтың Есжан Бақшы деген бір киносын көрдім. Сонда Бақшы деген оларда енді ақын жыршы ғой енді. Сонда қарасам тойда кім келеді екен, кім келеді екен деп халық сұрайды. Сонда о Есжан Бақшы келе жатыр о деп. Сөйтіп ол Есжан Бақшы келіп, мысалы көп жырлар айтады. Елдің бәрі тыңдайды. Ол жерде қажаңағыдай сөз сөйле, ондайымдай жоқ. Басқа аха, басқа анау бірден елді қайтсек күлдіреді деген нәрсе жоқ. Ол жерде жырлар айтылады екен. Жырлар айтылады. Ол да кәдімгі тәрбиелік мәні бар. Бұл ескіден қалған жырларды айтады екен. Соны тыңдап, тыңдап рахаттан тамағын ішіп қайтады екен. Бұл да былайша айтып қарасаң жақсы нәрсе да. Енді бізде сол қазіргі кейде сол шектен шығып кетіп, біздің тойлардың көбісінен байқаған менде көп жылдық стажымыз бар ғой. Бәрі елде жоқ той жасағысы келеді ғой. Иә, бір-бірінен асып түскісі келеді. Елде қайтсек деп айтып, бір жаңалық кіргізгісі келеді айтып, ешкім істемеген той жасайық дейді. Айланып келгенде сол бұрынғы тойғыдай болады енді. Адамдар көп жағдайда шаршап қайтады. Әсіресе біздің баяғыда тойды жаңадан бастап жүрген кезде усилительдің қуаты 100 ватт етін. Иә? 100 ваттық усилительмен тойды атқаратымызда палатканың астындағы той елдің бәрін естілетін. Қазір бірнеше киловаттық. Енді анау тойда отырамайсың, мен өзім отырамаймын, қайта-қайта бір қонаққа барсам да шық кете беремін. Неге? Анау өкпеңді қысып жібереді кәдімгі. Құлағыңа нұрған кезде басыңды айналдырып жібереді, өкпеңді қысып жібереді. Ел қайтып отыр деп мен таңғаламын. Сөйтіп шық кетемін сыртқа барып, кішкене демалып қайтпасам, ана шаршап кетемін. Сонда біздің тойлар адамды шаршататын тойлар көп екен. Өкінішке орай. Мынау енді жаңа нәрсені енгізгіміз келеді деп жатырмық қой, бір жаңаша басқа форматта, басқа стильде өткізуіміз келеді. Мысалы енді Жарылқасынаға өзіңіз бір той өткердіңіз қой осы уақытқа дейін. Әулетіңізде той болды. Сол уақытта бір кейбір мәселеде тойдың кейбір қаржыларын алып бір садақаға бердім деген сияқты. Болмаса бір үлестірдім деген сияқты. Мен өз айтам бәйтін шығар, мен айтайын. Жарылқасын бір күні той берді, қызын ұзатты. Сонан кейін сонда бір жақсы нәрсе халыққа үлгі көрсетейікші, адамдар осылай істесінші деді. Сөйтіп қызы мен күйеу баласы кәдімгі машинамен бірнеше машинамен шығып азық түліктер алып, мұқтаждардың тізімін алып, солардың үйіне барып таратты. Әдетте біреулер машинамен қыдырып серуендеп көшеге ешкімге жол бермей сөйтіп жүреді ғой. Көлеңкінің орнына ғой. Иә тура соның орнын толтырып кәдімгі бір сауапты амал жасады. Сөйтіп барлық барып жаңағы үйдегілерге барып таратып жүргенде ана кісілер қалай қуанғанының бәрін біз түсіріп алдық, сол кезде көрдік. Осындай нәрселер болса да. Енді анау жаңағы тойда бір қолыңа ақ ұстап тұрып тілек айтқанға қарағанда, жаңағы мас болып сөйлей алмай тұрған тілекке қарағанда мұқтаждардың бір мұқтаждығын өтеп, солардың бір ризашылығын алсаң сол әлдеқайда жақсырақ шығар. Иә, олардың тілегін айтсаш, олардың ол кісілерді тойыңа шақырған қандай жақсы. Олар өмір ұмытпайды. Қандай жақсы, сіздің дастарханыңыздан дәм татса, өйткені ол сүннет. Мынау мұқтаж адамдардың дәм татпаған дастарханы қандай қайырсыз дастархан дейді. Мәселен, сіз соларды қонаққа шақырды. Иә, сол жерге келді. Келді. Жаңа мұқтаж кісілерді, балалар үйінен балаларды да тіпті бөлек дастархан жасап алып келсеңіз де болады. Болады, болады. Алып келетіндер бар қазір. Сондайлар қазір ішін ара шығып жатыр. Бірақ біз кейде осы мұқтаж адамдарды осы бір тойда ғана шақырып қалмай, сол тойдан кейін де қарым қатынас жасап тұрады. Тіптен жақсы екен. Осында ойлап жүрміз қазір. Енді осындай нәрселер. Мынандай жаңағы сұрақ, әдепсіздік туралы сұрақ қойып жатсың ғой. Мен сол кейде ойлаймын, әдепсіздікке халықтың өзі селт етпейтін болғанына мен таңғалдым. Неге? Мысалы осы әлеуметтік желіде қатты шу болған нәрсе бір той болды Таразда. Сонда кәдімгі стриптиз дей ма, сол тойда қыз бен жігіт шешініп жатты, халықтар соткаларына түсіп бір жың-жың күліп отырды. Мен таңғалдым. Бір ақсақал тұрып, әй ұятсыздар, бұларың не деп айта алмады. Және ең болмаса ол жерде тойдың иесіне сондай ауыр айтуға болатын еді. Сен бізді сыйламадың ба, мынау істеп жатқаның не бізді деп. Сонда өздерінің жаңағы бір дәрежесін сонша түсірді. Мүмкін той иесі бай шығар, білмейміз ғой кім екенін. Соның алдында ештеңе айтамын. Мен ойлаймын, тіпті айтамағанның өзіне орнынан тұрып кету керек, қарсылығын білдіру керек адамдар. Ақыр жарайды енді, аузы бармайды екен,
жүрегі дауаламайды екен. Ең болмаса тұрып кетсін. Қарсылығын білдірсін. Осында бір видео алдын әлеуметтік желіде тараған болатын. Қырғыз елінде осында үлкен той болды. Сол уақытта жаңағыдай беші жігіттер, беші қыздар келген ғой. Ашық-шашық киініп, алаңда билеп жатқан кез бір үлкен қария, қарт кісі орнынан тұра салып қуып шықты жаңағы ортадағы өнер көрсетіп жатқан. Мені сондай адамдар керек қазір. Сондай адамдар керек. Бір батылдық керек. Ол енді елдің елдігін көрсететін нәрсе. Елдің әбден бір табанға бап тапталып деген сияқты бір намысыдан түк қалмаған сияқты отыру деген мысал жараспайды ғой. Сондықтан ел өзінің ел екенін білдіру керек. Олар қазір оларды құрметтеп шақырды ма? Лайықты құрмет көрсету керек оларға. Кейде осы баяғыда алғашқы кезде біз осы 2001 жылы осы ішкіліксіз тойларды кәдімгі өткізе бастадық қой. Енді оның алдында да кішкене шанда-шанда болған шығар. Сол кезде мен өзім сол кезде араласып, жан-жақтан мен көп облыстарды аралап той жасап жүрдік. Сонда мен кейде байқағаным, біреулер сондай жаңадан ішкіліксіз халал той дегенде асабаға ешқандай мән бермейді да кейде. Әйтеуір елді ішкіліксіз өткізейік дейді, ал ол антиреклама болып шығады кейде. Өйткені сен сондай той жасадып, ерекше той жасадың, ол өте көңілсіз өтті, ал елдің бәрі ішкілікке үйреніп қалған, гуілдеп қалғандар ана жерде бір құдай тамақта отырғандай өздерін жайсыз сезініп, сөйтіп құрысын бұндай тойы деп кеткендер болып жатты кейде жан-жақташ. Сонда иә, егер сен шынында арақсыз тойды насихаттағың келсе, онда бар күшіңді соған сал, кәдімгі қызық өткізуге. Қызық болған кезде әрине қазір шектен шығып өткендер нәрселер бар ғой, Құдай сақтасын. Бірақ соның барлығында әдеппен де әдемі өткізуге болады ғой мысалы. Болады иә. Бізге енді хабарласқан көрерменіміз бар екен, рұқсат болса қосайық. Кеш жарық тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Керемет. Мына той жайлы айтқан жақсы мен тақырып көтеріп жатырсыздар. Мен мына асабалар жайлы айтқым келеді. Жаңа тойдың иегесі өзімді жұмысым асаба. Мен негізі 15 жыл болған асабаласында тұрамын. Мына қазіргі тойды шақырады, халал той деп шақырады. Кейбір мұсылмандар бар енді жалпы Алматыда той басқарып жүріп көріп жүріп аққұманға құйып ішетіндер бар. Ол енді халал той деп барады. Біздің күнәміз жоқ, бірақ сондайларды шынайы халал ма, халал болған жақсы ғой деп ойлаймын. Ол ойыншық қылмаған жақсы ғой деймін да, деген ойыншық нәрсе емес. Ол жерге үлкен қария жастар барады мысалда. Сосын асабалардың бір несі тағы бір қателігі, керек емес ойындарды ойнатып халықты өзіне бір жаңағы қалай айтады, очко жинап аламыз, ол да дұрыс емес негізі да. Ол жерде жаңағы әже болады, жастар болады, қария болады, кемпір болады, жақсы болады. Той деген негізі менің өзім айтқым келгені бұл өнеге ғой. Мысалы сондай бір керемет сұрақтар ойыншы кетіп қалдым да. Баяғыда мына қазір енді ағайындар життарды білесіздер иномарканы, ал баяғы біздің иномаркалар мысалы жылқының несі мысалы жегеген мысалы жаңағындай жылқының жаңағыдай нелер болады ғой, жеңіре таба деп сондай керемет сөздер сұрақтармен мысалы орнықты орнықты тойды басқарса, мен үшін маған айтқым келеді сол жөн болады деп ойлаймын. Негізінде керемет сөздермен жаңағыдай енді жаңағындай көбісі жаңағы руын айтып кетеді. Иә, дұрыс айтасыз, бәрекелді. Енді мына сіз сияқты ел арасында жүрген көпшіліктің, дүйім жұрттың ортасында жүрген асабалар ғой негізі. Осы сіз секілді асабалар көп болсын, жаңағы жақсылықты дәріптейтін, дәстүрлерімізді, салттарымызды елге жайып жүретін деген сияқты. Осы қалпыңыздан таймаңыз. Енді шынымен айтып жатыр ғой, бұған кім мән беру керек негізі? Асабалар ма, әлде той иелері ме? Той иелері деп ойлаймын. Той иелері ғой негізі. Той иелері. Асабаны таңдайтын солар. Талап қою керек қой. Талап қою керек. Той иелері ескерту керек алдында. Мынандай мынандай нәрсе болмасын деп ескерту керек. Өйткені ол әйтеуір аналардың деңгейін білмейді ғой. Келген асаба той иесінің деңгейін білмейді. Оған не керек екенін жақсы біле бермеуі мүмкін. Сондықтан әйтеуір қайтсем көрініп қаламын деп өзіне жарнама жасаймын дейді дағы жаңағыдай нәрселерге барады ғой. Сондықтан той иесі ескерту керек сияқты менің ойымша. Иә, маған да негізі кейде тойға бір ұсыныс түсіп жатады. Сол кезде той иелерін екіге бөле аламын да мен. Сөйлескен кезде кейбір той иелері болады, жаңағы тойымызда бір үлкен салихалы кісілер болатын еді, ақсақалды аталарымыз бен әжелеріміз болушы еді. Сондықтан бір тойымызда асабамыз салихалы әңгімелер айтып, жақсы-жақсы сөздер айтса деп айтып жатады. Ал енді кейбір жаңағы той иелері былай дейді да, бізге көп сөздің керегі жоқ, жаңағы ешқандай мыжымай былай айтқанда, бізге жақсылап ойынын ойнатсаң, сыйлықтарын таратсаң, одан кейін бір өздеріңіз айтпақшы тост беріп, билетіп қайтарсаң болды деп өздерінің бір деңгейіндегі, дәрежесіндегі асабаны сұрап жатады.
Жалпы осы қызық біз енді өзіміздің жаңағы осында бір тікелей сұхбат өткізіп осының алдында. Сол кезде тура осы сұрақтар келді маған. Жалпы біз өзіміздің баламызды дұрыс тәрбиелемейміз. Ең бірінші өз баламызды дұрыс тәрбиелемейміз. Ертеңіне баламыздың сұранысына амал жоқ көнеміз. Мәселен, біздің ертегі тыңдамай өскен баламыз біздің салт-дәстүрімізді білмейді. Мәселен, қазақ ертегілерін оқыған бала біздің жаңа алпамыс батырымызды, ерте өстігімізді, болмаса жаңа толағайымызды білмейді. Олар отан, елді жақсы білмейді олар. Олар экранмен тәрбиеленеді, телефонмен тәрбиелеп жатырмыз. Оларға не керек? Оларда экранда жүрген зат ғана керек. Оларға бір сондай бір интеллект қажет жоқ оларға. Оны сұрап отырады. Мен оның үстіне әбден айтқан істеп үйренгенбіз. Маған мынау әнші керек. Болды, одан басқа оны өзіңіз ойлаңызшы. Сіздің балаңыздың жетіп тұрған, жеткен жері мынандай әнші керек деу. Сіздің балаңыз көкпар керек деп айта алмайды. Сіздің балаңыздың мүгедектігі соншалықты садақ атайық, жамбы атайықшы. Болмаса үлкен бір жырауды әкеліңізші. Біздің сондай бір жақсы нәрселерімізді осы елге танымал, осы елден шыққан жақсы нәрселеріміз жырлап берсінші деп ондай нәрсені біздің балаларымыз айта алмайды. Келген қонақтар жақсы бір ой түйіп кетсін. Иә. Сондай бір затты айта алмайды. Ал біздің әкеміз, өйткені соны тәрбиелеген өзіміз сияқты ғой баламызда. Біздің де оған санамыз жетпейді. Сондықтан да ана тойдағы әнші, мына тойдағы әншіден аса алмай жатырмыз. Кешіріңіздер, біздің еліміздегі зиялы қауым содан аса алмай жатыр. Министрлеріміз, депутаттарымыз, әкімдеріміз де сол жеткен жерінің барлығы әнші келіп, ең мықты әнші келіп сол той өткізу. Жаңа айттым табиғат деген баланың тойын, жігіттің тойын, үйленген тойында садақ жан батып атты, жан балып атты, садақ дәлдейтін кезде жел тұрып кетті. Содан кейін қызығу жасады. Сонра да шынында маған өте бір қызықты көрінді. Неге? Тамақ ішіп болдықтан былай шықтық. Сөйтті сол көкпар тарттық, көкпар деп болған қызығуды көрдік, жарысын көрдік, сондай теңгел әлуді көрдік. Өзіміз делебіміз қозып қалды. Сонда жұрттың бәрі сондай бір әдем адреналин. Ал ендігі егерде біз осыны дәстүрген кісік, тойхана иелері олар ақшасы көп олар. Олар ойына келгенін жасайды. Мынандай ашық, үлкен, мына жақта төбесі жабулы тұр, ашық жерде аяқта ат жауып ататын садақ атан жерлерін бәрін жасап тастайды. Оларға кәдімгі біздің палуандарымыз шығады, қол күрес болып жатады. Кәдімгі ол деген ғажап нәрселер ғой деген. Иә, әрине. Енді бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен тағы да. Рұқсат болса эфирге қосайық. Кеш жарық, тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қандай сұрағыңыз бар? Айта беріңіз. Мен жаңа сұрақ болғанда осыныз, мен енді осы өзім жылым Алматыдан хабарластым. Мен жылым жолбарысы жылғы, осы 60-қа толған бірінші айдың бірі күні. Мына әдесіз тойлар көбейіп кетті дегенге мен 1000% қосыламын. Бәрекелді. Өте жақсы тақырып қозғап отырсыздар енді. Осы су басынан тұмиды, балық басынан келеді дейді, қазаннан қақпақ кетсе иттен ұят кетеді дейді. Осы үш мақалдың қосындысын мен ойлаймын. Мына жоғарғы білім ғылым министрі, мәдениет министрі, ғалымдар кішкене осыған көңіл бөліп, бұның бір тұрақты мемлекеттік осы бәрі телеканалдарда көрсетіп отырып халықты тоқтатпаса, мына жастар бейберекет болады. Өйткені хабарын қарасаңыз, Қазақстан каналын қарасаңыздар, айтып жатыр, күніне 150 адам ажырасады дейді. Не деген сұмдық бұл? Бізде ғылым жоқ, діни ғылым жоқ, кешкілік ғылым деген пікір бізде. Яғни мен құралпас болу керек енді құрдас. Осыған енді көп ақсаң сүйлеген азамат, сырттай жақсы танимыз, тілектес болып отырамыз. Ана бала шағаны кінәлағаннан көрінде жоғарыдан бастап өздері тыйылса, мен тыйылмасам менің семьям бала шағам тыйыла ма? Сондықтан да ер азаматтар, 60-алқымдаған ақсақалдар, мәдениет министрі, мына шет басқұлттарға күлкі болып жатырмыз. Бәрекелді, енді сұрағыңыз жалпы түсінікті. Бұл кісінің айтқысы келгені тойдың формасын жасау керек, жақсы бір сценарийін құру керек. Өте керек. Бұны кім істеу керек? Мен ойымша адам әрқайсысы өзінен бастау керек. Өзі мынандай нәрсе ғой, бұрынырақта адамдар кітапты көп оқитын, әдеби кітапты көп оқитын, театрға баратын,
Қазірін театрыңа да бара бермейді, әдеби кітаптарды оқи бермейді. Со қазақтың театры той қазір. Яғни тойға қадымды мән беру керек, қадымды мемлекеттік деңгейде бәлкім мән беріп, оның дұрыс өтуіне жұмыс жасау керек сияқты. Шынында жаңағы мәдениет саласы қызметкерлері де осыған атсалысу керек қадымды. Ақын жазушылар өздерінің ұсыныстарын айтып деген сияқты, өздерінің шығармалары арқылы халықты солай тәрбиелеу керек шығар, сондай енді. Бізде бірақ бізде жарыс болып кетті ғой. Жарыс. Иә, дұрыс айтасың, серік. Осы мәселен жаңа кісі де айтып отыр. Шынында да мәдениет министрінің өзі той өткізсе әкшілерін алып келеді. Одан басқаға санасы жетіп тұр, барған бармайды. Ол басқа өткізсе де келмейді, өйткені осы керемет деп ойлайды. Өйткені барлығы оның бары сол еді. Бар халқымыздың бәрі солай болып қалды. Бірақ тағы да табиғатқа орамақшы, өйткені табиғат дегеніміз қабат барды, сол қайта қайта аузымызға ала берді, сол болады. Ол ескертіп атты, қайта қайта әрқайсымызға звондап шықты. Ұлттық киіммен ғана келіңіздерші тойына. Содан кейін шапанымызды киіп алдық, ана тойды құдалыққа берген шапанымызға дейін киіп бардық, иә. Қандай керемет болды. Демек адам өзінен бастау керек қой, өзгерісті. Өзінен бастау керек, тойдың егесінен бастау керек. Енді осы бір Алматы облысында мен тойға шақырды. Жаңа енді айтып отқанымыздай, той иелерінің өзі кейде былай сұрайды екен. Қос тамаданы бірдей алдырғысы келеді да, біреуі жаңа салиқалы жүргісі, екіншісі ойын ойнатып деген сияқты, көңіл көтеріп, билетіп деген сияқты. Екі асаба бардық. Сөйтіп мен енді ойладым, жанында жігіт бір ойын ойнатып, соған бір көңіл көтеруге келген екен деп. Сөйтіп ем той ортасында ортаға шығып, жаңа жігіт енді алмастық. Сөйтіп ортаға шықты да былай деді ғой. Осы аптаның басында бір айдың басында деді, айдың басында той өткердім, үйлену той. Содан кейін мәз болып ақшамды алып кеттім да, бір күні жұма күні жұма намазға барып мешіттен шығып келе жатсам, жаңа той иесін көріп қалдым, ағамды көріп қалдым дейді. Жаңағы салысуға кеткен көңіл күйі жоқ. Енді амандасып қал жағдайын сұрап, жаңағы үйленген қыз жігіттер сұрап, қалай болды, не болып жатыр, барлығы жақсы ма деп жағдайын сұрасам, ай тамада деп мұңын шақты дейді да. Негізі сендердің осы қателіктерің, менің ұлым мен осы қызым отау құрған, жақында ғана айырылысып кетті дейді. Неге десек, сендер келесіңдер, тек өз пайдаларыңды, қалталарыңды ойлап, тез тез өткізсек, мынаны бітірсек, ақшамызды алсақ, кетіп қалсақ болды деп, соны бір мақсат тұтасыңдар дейді да. Тойға келгеннен кейін бір жақсы салиқалы әңгімелер айтылып, жақсы бір жастарға ой салатын сөздер айтылса екен, бір ақыл кеңес айтсаңдар екен, осы бір нәрсені қолға алшы болашақта дегеннен кейін, ана жаңағы асаба жігіт орта шықты да, үйленіп жатқан жігітті шақырып ортаға, анасын жанына алдырып, мына тұрған сенің анаң, сенің жұмағың, жаңағы жұмақтың келді ананың аяғының астында, міне мына тұрған құбылаң, осы жерге қарады, бір минут қолыңды жайып алладан сұра, анаңның амандығын тіле, осы кісілердің разылығын алып, тіпті қазір елдің көзінше аяғынан сүйсең де артықтық етпейді деді ғой. Сөйтіп жаңа жігіт қолын жайып анасына дұға жасап, тіпті отырғызып анасының аяғынан сүйіп еді, көзінен жас шығып кетті ғой екеуінің де. Жылап бір бірін құшақтап, сол кезде кәдімгідей бір ішің жылып қалады екен. Сол жерде отқан бүкіл қонақтардың өзі де орындарынан толып тұрып, жаңа қошемет деген кезде бір ерекше күйге бөленеді екенсің. Енді мен айтқым келіп отқан жаңағы тойда бір жақсы әңгімелер, әдепсіздікке жол бермей, артық жаңа шекарадан аттамай жақсы-жақсы сөздер айтылса екен деймін ғой. Осы тұста мысалы тамадаларды көбісі шыңдалмайды, сөз жаттамайды, оқымайды деген сияқты ғой. Енді әдеби өздерінің білімін дамытпай тойға шығып кете салады. Жаңа айтар сөзі жоқ та тойға шыққаннан. Енді тамадаларды шыңдауға қатысты, олардың бір сөз саптауын жөндеуге, байытуға керемет құрал ол кітап. Сол кітаптардың ішінде мен осы Серік ағамның жақында міне шығып отқан мақал мәтелдердің мағыналары деген мына томдық кітаптарыңыз тұр ғой алдымызда. Көрермендерімізге көрсетіп қой. Мақал мәтел мағыналар деген керемет кітап. Ішінде енді аға не айтылған өзіңіз айтып беріңізші, не жазылған? Енді былай не қылайық, бір қысқаша айтайын, бұл жалпы бұған қалай келдік біз. Мен 2001 жылы Хабар арнасында 1001 мақал 101 жұмбақ деген бағдарламаның редакторы болдым. Бұрын 1001 мақал шығарған, бірақ кейін тоқтап қалған екен, маған айтты, Серік Абашшақ ол кезде продюсер, маған айтты, осы қолға алсаң деді, жарайды дедім, онда 101 жұмбақ қосайын дедім. Себебі мақал ұлттық тәрбие, ал жұмбақ адамды ойландыруға жетелейтін нәрсе. Сондықтан екеуі бірдей болсын деп. Сөйтіп, 1001 мақал 101 жұмбақ деген ойынды біраз жүргізіп жүрдік сол жерде. Мен студенттерді арнайы дайындайтынмын ойынға. Неге?
Әшін сырттағы адам шақырса бойын өте сағаннан көрі арнайы дайындалған студенттер бірінің аузынан бір сөз жұлып алып тұратын. Ал кейіннен осы қазір Қарасай ауданында музейде істеймін ғой. Сол ауданда аудандық мақалшылар сайысын өткізіп жатты, облыстық мақалшылар жыл сайын өткізіп жатты. Сонда байқағаным балалар мақалды жаттағанымен мағынасына келген кезде кібіртіктеп мүдірін кіріп қалып отырды. Сосын ойладым, жоқ, онда мақал мағыналары туралы кітап жасау керек екен дедім. Сөйтіп мақал мағыналарын осы тәлім ТВ-ға осы бірінші қаңтардан бастап осы жыл бойы шығарып келе жатырмыз ғой. Сондағы сол мақалдарды адамдар жалықтырмас үшін арасына кішкене ғибратты әңгімелер қосып, қара өлеңдерден қосып, мақалды ашатындай қылып істедік. Сол сценарий бойынша мына жер істелініп отыр. Сондықтан бұл енді адамды жалықтыра қоймайды деп ойлаймын. Өйткені бұл жерде бір май бір ет дейді ғой. Бір өңшең май болса жүрекке тиіп қалады, ет араластырып отыру керек деп. Өңшең мақал ғана емес, мақалға қатысты ғибратты әңгімелер мен өлеңдерді қосып осы жасадық. Енді осы бойынша мысалы көп жағдайда біз қазақ мақал жақсы жақсы дейміз, дағы кейде білмей жатамыз ғой. Мысалы қараңызшы, мысалы адам өзің жақсы көретін мақалың қандай десе адамдар ойланып қалады ғой. Сол сияқты небір мақалдар бар, мысалы аяғы жаман төрді бұлғайды, аузы жаман елді бұлғайды дейді. Көргендікісі көргенін айтады, көргенсізкісі бергенін айтады дейді. Білімді әр нәрсенің байыбын айтады, білімсіз біреулердің айыбын айтады дейді. Осындай мақалдар кәдімгі, егер осыны жаттап бойына сіңіріп өссе ұлттық тәрбие өте жақсы тәрбие. Жалпы мынау көп асабаларға негізі мақал мәтелдің астарын түсіну, тек тойды айтып қана қоймай астарын түсініп сөзбе сөз жаңағы жеткізу де өте керек нәрсе ғой. Мысалы қараңызшы, мына жерде бір айтылатын нәрсе бар да, мысалы табалдырықтан биік тау жоқ, жаман қатыннан артық жау жоқ дейді мысалы. Сонда табалдырықтан биік тау жоқ дегенде бұрын оны түсіне бермейтін, кейін түсініп жатырмын. Сөйтсем табалдықты аттау деген бар ғой. Мысалы біреумен өкпелесіп қаласың, біреумен ренжіп қаласың, бір сондай сондай бір жағдай болады, оның үйіне барамай жүресің. Оның табалдырығынан аттап кіру саған өте ауыр, одан гөрі қайта бір тауға шығып келе саған жеңіл. Сонда осындай осындай келетін болсаң, адамдардың арасында өкпе реніш болмауға, мысалы татулық пен жақсылықта, татулықта өмір сүруге деген сияқты үйрететін нәрселер да. Бәрекелді, керемет. Енді әрбір асаба, әрбір қазақ осыны оқуға тиіс кітап деп ойлаймын. Енді Жарылқасын аға, мынау қазіргі таңда жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, той деген жалпы бұрыннан салт дәстүрімізде баяғы анау бабаларымыздан, билерімізден бері келе жатқан нәрсе. Енді ол кезде өзіңіз айтқандай елдің еңсесін көтеру үшін және де тағы бір астармен дайындау үшін жасалған нәрсе, тығырықтан алып шығу үшін. Ал енді бұл күнде тойларымыз елді тығырықтан алып шықпай, керісінше тығырыққа әкеліп тіреп жатыр да. Енді 5 сағаттық той үшін 5 миллион жағы несие алып, оны бір 5 жыл немесе 10 жыл өмірінің соңына дейін төлейтіндей жағдайға жетіп жатыр. Жаңа қазақ өзі мақтаншақ халық қой, жаңа понт дейміз ғой, былай айтқанда өзгеден асып түсу, озу деген мәселе. Осы нәрсеге не дейсіз? 5 сағаттық той үшін үлкен бізде мынандай нәрсе бар. Бізде бір қызықты бір зат бар. Біздің ұлтымызға әрден сіңіп кеткен бір өте жаман қасиет бар. Бұл жаман қасиет қайдан келгенін өзім де білмеймін. Бұл бәсекелестік, мынандай боламын деу, көршісі машина алса біз де сондай машина аламыз деген сияқты сондай бір жаман қасиет бар. Алланың бұйыртқаны Аллаға шүкірдік жоқ бізде. Бізде ананы анадан бүйту керек. Міне осы қасиет бізді тығырыққа тірейді ақырында. Біздің қазаққа сіңіп кеткен осы бір қасиет бүкіл ұлтымызды тығырыққа тіреп жатыр. Мәселен мынандай нәрселер болады. Өзіңіз студентсіз, жатақханаңыз да жоқ, әр жерде жүрсіз. Содан кейін бір жерден бір екі адам біреудің 100 долларға тамақ ішкенін көрсеңіз, ей мынау сіз 3000 теңгеге ішсе де жетеді ғой деп ойлайсыз. Ауылдағы 100 доллар деген ақша емес еді. А бірақ кейін өзіңіз айлық алдыңыз, 100 долларға сізде тамақ ішіп кетесіз. Баяғыда сөйтпеміз деп ойлайсыз. Ал енді қазір миллиардерлер той жасайды. Оларға Алла Пугачеваны әкелу, болмаса Бониімді әкелу, олар әшейін күн сайын табысының, бір айлық табысының бір 2% ғана құрайды, 3% құрайды. Оларға 100 мың доллар жұмсау әшейін ғана. Соны жасайды деген, ал енді біздің ондай 100 мың доллар түсінде көрмеген, ары кетсе 1000 долларды көрмеген адамдар сол жақ жасағысы келеді. Сөйтеді де ғана қарыз қылады. Бұл енді ақырында содан құтыла алмайды, өзің айтқанда ажырасып кетеді.
сондайлар бәлелер өте көбейіп отыр. Енді осы жерде сөзің бөрейінші мен. Аха. Осы қайдан шығады дегенде қазақтың мақалын білмеуден шығады. Қазақ айтады. Аха. Байлық мұрат емес, кедейлік ұят емес дейді. Қараңызшы. Ұят емес, онда тұрған ұялатын не бар? Істемей қойсын ондай. Ал енді біз осыны осының бәрін алып тастап, ана үйтіп отыр деген сияқты санасыздықтың бәрін, санасыздық ол деген. Әкімдерің айтады, ана месірдің тойынан мықты болу керек дейді. Ол да санасы жетісіп тұрған жоқ ол әкімнің. Аттыға ілесем деп жаңағы жаяудың таңшат айырылыпты деген сияқты ғой. Ал енді осындай бір санасыздықтың орнына, әй, той өткізесің ба? Менің баламның санасында қалады деп бір нәрсе жасап бер, болды. Ақшаның да қажеті жоқ. Осы тамағын ішіп кетсін. Екі ақ сағат өткізейік, бітті, жетеді. Сөз сөйлеп те қажеті жоқ. Баламның есінде қалатын бір нәрсе жасаңдаршы, тойды сол үшін жасаймын десе, не тойды сол үшін ғана жасау керек адам деген. Той ғибрат, той саясат, білген адам ба. Той деген баланың есінде қалып кететін екі жастың, есінде қалып кететін зат. Кім не сөйлеп жатыр, бір есінде қалып кетеді ол, өйткені жаңадан үйленіп жатыр. Екеуі үлкен, ертең үйге ана қыз өмір көрмеген жерге кіріп бара жатыр. Ата енесі қандай болады деп отырған кезінде ата енесі шығып сөйлеп жатыр. Елі сөйлеп жатыр. Құлағында қалып жатыр олардың арақ ішкені қалады. Ана жас келіннің саны көз алдында. Билегені қалады. Иә, одан кейін билегені қалады, ішіп алып билегені қалады. Бәрі семізде билейді, арықта билейді, бәле болып кетті ғой, бәрі би ішіп болып кетті. Бәрі қазақтарда негізінде би деген нәрсе болмаған негізінде. Ұйғыр, өзбектерде болған. Би болған, би ішіп болмаған десең. Ана үлкен билер болған. Ал енді сонда олардың оны бірінші орыстың сөзі бар ғой, алғашқы көрген нәрсеменен адам солай қабылдап қояды адамды. Сені ең бірінші кездесуінде қалай қабылдады, сол күйінде қалып кетесің. Сонда ана кісілердің ішіп жүргені ертең араласатын қайнағасы келіннің. Ол масақ қызаңдап жүр. Өмірі сол тойдағы есіне түсіп тұрады ана қайнағасы көрген кезде. Оның дәрежесін солай сыйлап кетеді. Қадірі түседі ғой жаңағы. Қадірі түседі. Өзінің ата енесі біреумен айқайласып жатса, эх дейді дағына, ата енесінде солай сыйлап өтеді. Сол дәрежеде ғана сыйлап өтеді. Өйткені ол солай фотоаппаратқа түсіріп қалды, алғашқы түсіріп қалды. Сол күйінде өмір кетеді. Ал оның орнына біздің санамыз сәл көтеріліп, мен балама бір нәрсе қалдырайықшы, мен де бір нәрсе айтайыншы, өсиетімді айтайыншы десек, сол ниетпен ғана тойымыз жасасақ, әйтпесе айтатынымыз жоқ болса, той жасамай ақ қойсақ та болады. Кәдімгі екі бір қошқар сойып, ағайындар жинап жүріп, Құран оқып жіберсек те жетеді ғой негізінде. Дұрыс айтасыз. Енді бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, рұқсат болса қоса. Кеш жарық, тыңдап отырмыз. Мен тыңдап отырмын, көріп отырмын. Адымы мына кәдім арнашыңызға рахмет, оның үстіне мына жігіттерге де рахмет. Осындай тақырыпты қозғап, мына серікті көріп қуанып отырмын. Өзім оқырманмын ғой. Жасым үлкен болса да серіктің өлеңдерін несін естіп жүрміз, білеміз. Ал енді мынау жақсы бір тақырыпты қолға алған, осының бастамасын бастап жатыр екен, осыны бір қолдаушылар танылса екен деп жатырмыз. Жаңағы министрліктен бастап бұл сөзге әңгімеге қосып отыр. Айлайым шылпық құлағына ілініп, мына жер жердегі әкімдіктегі жаңағы мына мәдениет жағын басқаратындары бар, әрбір қаланың ауылдың мәдениет орталықтары бар. Солардың құлағына жетсе қандай керемет болады енді. Бәрекелді. Ал енді менің өтінішім, мына қолында кітапты серік балам қайдан аламыз? Оны қалай таратылады халыққа? Кітапханаларға ма жоқ, сатылымдарға ма? Осы жөнінде айтып кетсең. Қай қаладан хабарласып отырсыз? Рахмет. Қай қаладан хабарласып отырсыз? Өшіп қалды енді. Жақсы, үзіліп кеткен екен. Енді айта берсек болады. Қазір осы көрермендеріміз көріп отса, жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, тағы да бір еске салып өтейін. Серік Қалиев ағамыздың осы аптада, бұйырса жексенбі күні 14-іне сағат 3-те Алатау дәстүрлі өнер театрында шығармашылық кеші өтеді. Сол жерге келіп, жақсы өлеңдерін тыңдап, ағамыздың өзімен кездесіп, суретке түсіп, қолтаңбасын алып, тіпті мына кітаптарына қол жеткізсеңіз болады. Кітап сол жерде болады ғой. Болады. Енді айтайын деп отқаным, қазір осы сатумен айналысып отқан жігіттер бар. Иә. Соларға хабарласса болады, Алмастың нөміріне хабарласса болады. 8-207-230-0515. 708 де сода, 701 де сода, 777 бәрі сода бар, сол нөмір сомен хабарласса болады. Енді былай не алып отырмын, мынау мен жаңа осы кітапты қарап бір бүгінгі той деген өлеңді іздеп едім,
қабыңғырамадым, сондықтан келінге көрсетті, аяжандыма оқып берейін. Жақсы. Оқып көрсет келінге. Енді той туралы ғой. Бәрекелді. Енді мынау тойдағы әдепсіздіктерді бір жіпке тізгендей қылып айтуға болады негізі. Мысалы, ғалымдардың айтуынша былай дейді. Тойға кешігіп келудің өзі ең бірінші әдепсіздік дейді. Тойға кешігіп, 6-та шақырса 8-де келетін енді халықпыз ғой. Тойға кешігіп келудің өзі ең бірінші әдепсіздікке жатады дейді. Ең негізгі әдепсіздік. Одан кейінгі мәселелер жаңағы асабаның шектен тыс ойнауы, әзілдеуі, одан кейін жаңағы билетіп, әртүрлі бір жаңағы жаман ойындардың ойнатылуы деген мәселелер ғой. Жаңа қарап жатсақ, кейбір асабалар тіпті жастарды қойып үлкен кісілермен де қалжыңдасып жатады да. Осы қаншалықты дұрыс? Бұған не дейсіздер? Енді әдеп деген жақсы ғой, әдеппен істеу керек қой. Мен бүйтіп ойлаймын жалпы. Біз кейде жамандықты айтамыз да. Жалпы жамандықпен күресудің жолы жақсылықты насихаттау. Жаңа жарылқасын айтып отқаны да сол. Жаңа жақсы жақсы нәрселерді не үшін айтып отыр? Өйткені соны көріп, соны істейтін болса жамандық өзі-ақ қалады негізі. Мысалы тойда қандай әдепсіздіктерді байқайсыздар кейбір тойға барған кезде? Жарылқасын. Осы тойға барған кезде кейде бір биге шақырамын деп бір біреудің денесін мазақ қылады да мыналар отыр. Содан кейін барып көйлегіне тиіседі. Көйлегіне тиіседі. Содан кейін жап жас болып алып үлкендерге қарай кәдімгі өктем сөйлейді. Міне осылардың барлығы соған қарап отырып біздің енді ұрпағымыз не көреді? Өздері де жетісіп жүрген жоқ, мектепте дұрыс программа сабақ өтіп жатқан жоқ. Енді оны көрген бала тағы да бұзылады ғой. Міне осындай нәрселер өте көп бізде. Ал енді әдепті бұл тамаданың негізгі тойда түсетін тамада мейлі. Бірақ ол тамада көргенді жердің баласы болу керек ол тамада. Қандай әдеп сақтау керек тамада? Тамада ата баба салт дәстүрін сақтаса болды, үлкенді сыйлау. Ізетті сөйлеу, кішіні құрметтеп сөйлеу, елге жақсы насихат айту. Әзілмен айтса да, әзілде сондай бір мақтамен бауыздайтын жақсы әзілдер бар, алақанға салып отыратын, сондай бір жадырататын әзілдер бар, сондай бір елге, сондай бір қарым қатынас жасап отырса жақсы болады. Енді тағы да бізде тамадалардың барлығы, мен байқаймын осы бір кейбір тамадалар бар, ақындарға өлең жаздырады. Ешкім айтпаған бір нәрселерді жаздырып қояды. Сөйтеді дағы тақылдап ала жөнеледі, тақпағын айтып. Тамадалардың көбі тақпақшылар. Жаттап алғаннан басқа әңгіме айтпайды. Бұлар тақпақ тақылдатады. Ал енді егер де мен қазір бұрынғыдай баяғыда кішкентай кезімде тамада болғанмын, сендерде кезінде мен де тамада едім. Ал енді қазір егер де қазір қайтадан тамада болатын болсам, сендер сияқты жас болатын болсам, мен мынау сиырдың мақал мәтелдерін жаттап алар едім. Тақылдамас едім де мен әркімге бір ақынға барып $100, $200 тойға болайын жазар сценарийлер, бір екі сценарий жазар болды. Соны айтып кәдімгідей әр тойынан $1000, $2000 алып жүреді. Мен білемін ол тамадалардың бәрін. Мен көзімше жазған, мен қасымдағы шәкірттеріме жаздырып алған. Одан гөрі $200 жаздырғаннан гөрі 2000 теңге сертін кітабын сатып алсаң, содан кейін бұл мақалды жаттаған адамның бойында даналық тұрады. Айтқан адам бойында даналық тұрады. Ал даналық бірте-бірте білінбей сіңеді. Біз осыны білмейміз, түсінбейміз. Жақсы, енді біздің бағдарламамызда соңына таяп қалды. Сондықтан да бір мына мәселенді мен өзім қозғағым келіп отыр. Тойдағы, білмеймін қалай десек, тойдағы салт дәстүрлердің көбеюі. Керексіз салт дәстүрлердің көбеюі. Серік аға, осы мәселе не дейсіз? Керексіз салт дәстүр ме? Енді бұрынғылар айтқан ғой, дәстүрдің озығы бар, тозығы бар депші. Иә, біз рухани жаңғыру деген сөз. Біз жақсы жаманды нәрселерімізді білу керек дағы, жақсысын алып алға жүруіміз керек, жаманды тастауымыз керек. Сондықтан жақсы айтып отырмыз, жақсылықты насихаттау керек, жаманды қалады. Мен өз басым мысалы тойда келінге бір пайдалы нәрсе айтып қойғым келеді, ұлға пайдалы нәрсе айтып қойғым келеді. Бірақ енді қазір асабалықты қойдым, асабалық болмаймын, бірақ сол ақын ретінде барып мысалы жаңағыдай өлеңдерді оқып оларға әрі ұнайды, әрі мысалы сабақ, елдің барының тілегін жинап жазған өлең ғой мысалы. Сондайларды оқып, сондай өлең арқылы насихаттаса деп ойлаймын. Мысалы тойға біз көбінесе әнші шақырады да, бірақ ақын шақырмайды ғой көбінесе. Ал ақынның мысалы қараңызшы, енді айтар болу керек деп жаңа салт деп жатқаным кейбір ырым тыйымдар мысалы
тойдун соңунда, үйлөнүү тойдун соңунда жоксуз болсун деп үйлөнүп жат, турмушка чыгып жаткан кыз өзүнүн гүлүн лактырады. Энди бул биздин нерсе эмес кой, эми аны ашын. Одан кийин бир кызык нерсе бар эле. Бизде 100 000 долларга ма, 150 000 долларга ма тортулат. Мындай торт сондай акча турат энди, кымбатта отурат. Айналайын ау. Одан да 150 000 долларга торт алганча, ой 150 000 теңгеге торт алганча өзүңдүн сойгон коюңун төсүн алдагын кыз ататын болсаң, күйөө балага төс тарт. Айда кылды пайдалы жана бир тийиниң чыкпайт. Адемле төрт бурсуна жаңа от коюп коясың ба, бир жакыратын кезде фар коюп коясың ба, апарып бер. А болмаса кызга келин түшүрдүң ба, онда келин шай куйгуз. 5 мүнөт алат. Бир тийиниң кетпейт. Шай куйгуздагыны содан кийин калай шай куйганын мактасын жуттар. Айтсын қалай құйғын, үлкен кісілер, кемпірлер айтсын. Енді бізге көрермендеріміз WhatsApp желісінен де сұрақтар қойып жатыр. Енді барлығын оқып үлгермейміз, өткені аз уақыт қалды. Біреуін оқиын. Мақал, мәтел, мағыналар кітабын қайдан алуға болады деп бірнеше көрермендеріміз сауал жолдаған екен. Кітабын жаңа айттым ғой, сол сатып жатқан адамдар бар. Олар адрестерін айтатын болса, ақшасын жіберетін болса, немесе әлеуметтік желіге сізге өзіңізге жеке парақшаңызды жазып қойса, сол жаңағы жігіт қазір менің сол парақшамды жүргізіп жатқан адамдар бар ғой онда. Солар осымен айланысады. Үйлер қазір Қазпошта арқылы үйлеріне дейін жеткізіп береді. Ол қиын емес қазір. Осы сендердің WhatsApp-тан арқылы бұның әлеуметтік желісін адрестерін алуға болатын шығар. Қиын емес қой енді ол. Жақсы, енді біздің бағдарламамыз осымен өз мәресіне жетті. Бір сағат уақытымыз өте шықты. Енді алтын уақыттарыңызды қиып келгендеріңізге үлкен алғыс білдіреміз. Алда уақытта да бұл мәселелер тағы да қозғалады деген ойдамын, өйткені өте өзекті тақырыптар. Сіздерге алда уақытта сәттілік тілейміз. Бұйырса шығармашылық кешіңізде кездескенше дейміз. Көріп отқан көрермендеріміз болса, сол кешке келеді деген ойдамыз. Билеттер де сол Алатау өнер театрында сатылуда, не болса кәдімгі кассир кезет сайтына кіріп сатып алсаңыздар да болады. Сондықтан да ертең келіп кешімізге жақсылап бір өздеріңізге ғибратты әңгімелерді естіп, жақсы бір ой түйіп, тәрбиелік, мағыналық мәні бар сөздерді алып кетсеңіздер, жиіп теріп алып кетсеңіздер болады. Онымен қоса мына кітаптарды алып кетсеңіздер болады. Құрметті көрермен, ендеше той тойлаңыздар, бірақ әдептілікті сақтайық, асабаларды жөнімен талғаммен таңдайық. Сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.